Қазір біз сіздерге дәріден уланған 5 жасар балаға асқазан жуу әдісін көрсетеміз. Бұл әдісті 102-ші топ резидент педиатрлар сіздерге көрсетеді. Процедураны жүргізу мақсатын түсіндіреміз, және алдына ажыратқыштан аламыз. Енгізу үшін зонтын ұзындығын өлшеп аламыз. Ол үшін зонтын үшін мұрын үшінен құлақ қалқанына дейін, не құлақ қалқанынан төстің семсер тәрізінде өсінісіне шейін өлшейміз, өшірге белгісі аламыз. Зонтын үшін байдың ертінісіне батырып аламыз. Науқас қамырын немесе ауыз қолысы арқылы зонтын байлап енгіземіз. Зонтын асқазанға дұрыс түскендігін фонендоскоп арқылы тыңдап аламыз. Зонт асқазанға түскен жағдайда өкпеде сырыл байқалмайды, және балада жетер пайдаланды. Міне зонт арқылы асқазан сөлінтісі бөлінеді. Сөлінтіні лабораториялық зертханаға жібереміз. Балаға енгізу үшін және шприц арқылы 200 мл су аламыз. Оның үшін зонтқа жағып, асқазан деңгейінде суды енгіземіз. Енгізу үшін 200 мл су аламыз. Варанканы үшін жағып, осы процесті бірнеше рет қайталаймыз, асқазаннан таза су алғанша. Енгізіп болғанда асқазаннан таза су алған кезде зонтты жайлап аламыз. Ауыз және мұрын айналасын стерильді салфеткамен сүртеміз.